Армысыздар, кармология арнасының тұрақты көрермендері, сіздермен қашанда Алтынай аман. Бүгін менталдық қарыз ретінде сөйлесетін боламыз. Егер қысқаша айтып өтетін болсам, бұл тегін дүниелерге қатты құмар және де тегін дүниелерге ғана жүгіретін адамдар жайлы айтылады. Ендеше осы эфирді міндетті түрде соңына дейін қарап, арнаға тіркеліп, лүпіл басып, пікір жазып қалдырыңыздар. Тегін дүние әрине жақсы, бірақ дегенмен ол біздің мына ғаламшардың көзқарасы бойынша жақсы ма? Және де ол шын мәнінде сондай бір адамға пайда әкеле ме? Оның барлығын осы эфирде білетін боласыздар. Бір жерде акция болып жатады, бір жерде тегін дүниелер таратып жатады. Соның барлығы адамның өміріне пайдалы ма? Әрине, пайдалы жағынан сіз өзіңіздің ақшаңызды үнемдейсіз. Бірақ шын мәнінде оның зияны да өте көп. Оны мен осы эфирде толық түсіндіретін боламын, ал сіз міндетті түрде арнаға тіркеліп қойыңыз. Тегін дүниеге қатты құмар адамдар шын мәнінде ешқашан бай емес. Өздеріңіз қарап салыстыратын болсаңыздар, тегін дүниені жақсы көретін адамдардың көбісі орта деңгейде немесе өте төмен деңгейдегі жандар. Бұның барлығы тегін дүниеге егерде қатты құмартатын кісілер, ол кісілер ешқашан бай болмайды деген мағынаны білдіреді. Сонымен қатар, енді екінші өте бір зиян белгісінің түрін айтамын. Жалпы адам белгілі бір тегін дүниені алғанда басының төбесінде бір үлкен ақ шар болады. Сол шар тегін сіз алған сайын оның ішіне белгілі бір дүние толады, яғни сұйықтық деп қарастырайық, сол толады және сол шар толған кезде, яғни сіз мөлшерден тыс тегін дүниелерге құмартқан болсаңыз, онда сол шар толып, ол өзінің бойына сыймай жарылып кетеді. Яғни дәл сол кезде тегін дүниеге құмартқан адамның өмірінен бір өзінің қимайтын дүниесі кетіп қалады. Яғни тегін дүниеге құмартқан кісі ойлауы мүмкін, о Құдай, мен саған не жаздым, неге осындай жағдай болды? Ал неге десеңіз, әр нәрсенің өзінің себебі бар. Сондықтан жалпы не үшін олай болды деген сұрақты ойласаңыз, оған жауап осы. Жай ғана сіз тегін дүниелерге көп құмартқансыз. Жалпы оның ішіне не жатады? Мысалы, таксистке сіз сұраған бағасынан бір кішкене баға арзандатып төлегеніңіз, мысалы бір дүниені саудаласып, соны бағасын төмендету арқылы сатып алғаныңыз. Шын мәнінде қарасақ, бұның барлығы былай жазықсыз дүние секілді болады. Ол да келісіп тұр, бағасын түсіргеніне жарайды. Бірақ шын мәнінде ол менталдық тұрғыда сіз ол адамға бәрібір қарыз болып қаласыз. Біртіндеп, егер сіз оған белгілі бір өмірдің жағдайы арқылы қайтармасаңыз, демек сіз оған денсаулығыңызбен, болмаса өзіңіздің бір бақытыңызбен, сәттілігіңізбен төлейсіз. Сондықтан жалпы ешкімге қарыз болмас үшін жай ғана қол ашықтық және мейірім керек. Сонымен қатар өзге де адамдардың еңбегін бағалау керек. Және де тағы айтып өтетінім. Мысалы, YouTube'дан сіз бір өте жақсы пайдалы ақпарат таптыңыз делік, онда автор сізге барлық сіздің іздеген сұрақтарыңызға жауапты ұсынды. Ол тегін, яғни тегін платформада, мысалы, менде қаншама тегін пайдалы ақпараттар берудемін, сол арқылы мысалы сіз көресіз, бірақ көргеннен кейін ешқандай да лайк баспай, пікір жазбай, болмаса тіркеліп кетпей, сондай әрекеттер жасай беретін болсаңыз, ол төбедегі шар, яғни менталдық шар дейді, сол тола береді. Ал ол толмас үшін сіз жай ғана кішкене болса да осы үшеуінің біреусін жасауыңыз керек. Мысалы, авторлар сонымен қатар мен үнеме айтамын. Парақшама тіркеліп кетіңіздер, пікір жазыңыздар, болмаса жай ғана лүпіл басып кетіңіздер. Ол сіздерге былай қарасаңыз қиын емес. Ал автор шын мәнінде оның барлығын осы ақпаратты әдемі жеткізу үшін бірталай шығындалды, бірталай уақыты кетті. Сондықтан оның еңбегін сіз егер бағаласаңыз, міндетті түрде осы үш айтып тұрған біреусін орындауыңыз керек. Ал егер орындалмасаңыз, әрине менталдық шар тола беретін болады. Жалпы осы YouTube арнадан сондай пайдалы ақпараттар көріп, одан кейін оны даусың жаман, болмаса дұрыс айтып отырған жоқсың деген секілді, бірақ шын мәнінде дұрыс ақпарат алып солай өтірік ақпарат беретіндердікі бірден көп толады. Сондықтан жалпы ешкімге қарыз болмаңыздар. Бұл негізі білінбегенімен, сонымен қатар сен маған қарызсың деп айтылған сөз естімесеңіз де бәрібір өмір көріп тұр. Сондықтан сіз ешқандай адамға қарыз болмауыңыз керек.
жай ғана еңбегін бағалап, дұрыс жасайсыз, сіздің де күн көруіңіз керек деген секілді. Мысалы, картошка сатып тұрған кісіге де сіз олай бағасын сәл 5 теңгеге қымбаттатқаны үшін әңгіме айтпаңыздар. Жалпы ешкім жетіскеннен өмірде ақша тауып жүрген жоқ, дұрыс па? Барлығы өзінің еңбегі арқылы ақша тапқысы келеді. Мысалы, енді ютубта, мысалы мені сіздер ойлайтын шығарсыздар, жай ғана ерігіп осылай видео түсіреді, сонымен ақша табады деп. Шын мәнінде бұның барлығы ерен еңбек, және де бұл білім. Қаншама білімді ұштастырып осы кармология арнасын ашып отырмын. Бұның ішінде тек қана психология ғана емес, нумерология, астрология, кармология және де жалпы психологиялық талдаулар, кез келген фильмдерге жасаймын. Соның барлығы, былай қарасаңыз, менің кем дегенде бір күнде 3 сағат және монтажға 7 сағат, 10-11 сағат уақытымды алады. Сондықтан жалпы егер сіз біреудің еңбегін бағаласаңыз, сіздің де еңбегіңізді біреу бағалайды. Ал енді жалпы курс сататын кісілерге мысалы айтып жатады, елдерді алдап, неге осылай курс сатады, соған адамдар сенеді деп, тіпті маған да солай жазып жіберген болатын. Оның біріншіден ешкімді алдап отырған жоқ. Егер қатсам деген кісілер болса, ол кісілер қатсады. Шын мәнінде халықты алдап жүргендер, олар менің ойымша жай ғана гиф ұйымдастыратындар. Барлығы емес әрине, ішінде адалдар да бар ғой әрине. Қай кезде де жақсы мен жаман тең жүреді негізі. Сондықтан жалпы курсты сату деген, сіз ойлайсыз ба жалпы курсты дайындау оңай деп? Ол ешқандай да оңай емес, біріншіден. Екіншіден, ол үшін оны жалпы дайындау үшін сіздің біліміңіз керек. Білім болмаса, ол ешқандай курс сата алмайды. Сонымен қатар, бұл жалпы адамның өзгерісі, танымдық арна болғандықтан, мен бұл жерде тек қана психологиялық курстар сатам. Яғни ол курс емес, былай қарасаңыз сабақ, ол кәдімгідей терапия. Сондықтан ең алдымен осылай мен сөкпес бұрын өзіңізді жетістіріп алыңыз. Жалпы осымен айтқым келгені, егер де сіз біреудің еңбегін бағаламай жатсаңыз, белгілі бір деңгейін, дәрежесін, ақшасын төмен түсіруді мақсат еткен болсаңыз, ол шар, яғни менталдық шар, бірден үлкейеді. Және ол жарылған кезде сіз жай ғана ең жақын деген жақындарыңыздан болмаса табыс көзіңізді жауып тастауы мүмкін. Сондықтан ең бірінші біреуді сөкпес бұрын, жалпы айыптамас бұрын, сен осындайсың деп төмен түсірмес бұрын, жалпы осы бағаны түсірсеңші деп ақшаңыз бола тұра айтсаңыз, оның барлығы біртіндеп жазаланады жалпы. Сондықтан осы менталдық шар жайлы сіздердің білгендеріңізді қаладым. Егер осы ақпарат сіздерге пайдалы болса, міндетті түрде осы эфирге лайк басып, арнама тіркеліп, және де өз ойыңызды пікірге жазсаңыздар болады. Дегенмен бағана жеңілдік деп айтып өттім. Егер жеңілдік болып жатқан күнде әрине алыңыз. Бірақ ол жеңілдіктің де ол жақта белгілі бір стратегиясы бар, сондықтан бұл жалпы менталды қарызға жатпайды. Ал егер сіз өзіңіз барып, мен сіздің тұрақты сатып алушыңызбын, маған жеңілдік болатын шығар деп сұрасаңыз, ол менталды қарызға жататын болады. Жалпы кез келген ютубтағы авторлардың видеоларын қарасаңыз, міндетті түрде жай ғана тым болмаса лайк басып қалдыруларыңыз керек. Себебі сіз оны көрдіңіз, мейлі 1 минут, 2 минут болса да, тіпті ол сізге пайдалы болса да, болмаса да, жай ғана басып қалдырсаңыздар, одан сіздердің ештеңе кетпейді. Және де әрине, егер сіз жалпы адамдардың еңбегін бағалай білсеңіз, ол өзіңіздің де алдыларыңызға келеді. Ендеше назарларыңызға рахмет. Сіздер мені дұрыс түсіндіңіздер деген ойдамын. Жалпы кімнің табыс көзі, ол қалай ақша табады, және де соның бір деңгейін түсіру үшін мақсат ететін жандар, жай ғана абай болыңыздар. Ол менталдық шар деген ойыншық емес, және де ол ойдан шығарылған жоқ. Оны кез келген ғылым да дәлелдеп берді. Сондықтан жай ғана бағалауды үйреніңіздер. Өздеріңізде бағалы боласыздар. Ендеше назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Енді қап-қара киімдер жақсы жарасады деп ойламаппын.